Атырауда блогерлердің қысымынан кейін бақилық болды деген күзетшінің өліміне қатысты қылмыстық іс қозғалған. Тергеу бұзақылық бабы бойынша жүріп жатыр. Алайда марқұмның туыстары тарапынан құзырлы органдарға арыз шағым түспепті. Қоғамдық резонанс тудырған жағдай болғаннан кейін полиция істі жылы жауып қоя алмаған сияқты. Ты кто такой руки? Ты вообще кто? Ты что, бомж какой-то? Бұл мемлекеттік сараптама орталығына келіп тұрған блогерлер. Мекемеке кіргізбей құжаттарын сұрап тұрған 56 жастағы күзетшіге бағынбай қарсылық көрсеткен. Әуесқой түсірілімде жас үлкен кісіге өздерін блогер дейтін ер адам мен әйелдің дауыс көтеріп, арнамысқа тиетін сөздер айтылып жатқанын естуге болады. Осы жерде күзетшінің денсаулығы нашарлап, жедел жәрдем шақырған. Бірнеше аптадан кейін күзетші ауруханада қайтыс болыпты. Аталған дерекке қатысты қазіргі таңда қылмыстық іс қозғалды. Сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Өзге ақпарат тергеу мүддесіне сәйкес жариялауға жатпайды.